Мақта қыз бен мысық ертегісі. Мақта қыз бен мысық екеуі дос болып жүреді. Мақта қыз үйін жинап жүріп, бір мейіз тауып алады да мысықты шақырады. Мысық келмейді. Қыз келмесең келме деп, мейізді өзі жеп қояды, жеп болған соң мысық келіпті. Неге шақырдың деп сұрайды. Мақта қыз айтпайды, сонан соң мысық. Ендеше қатығымды төгемін дейді. Мақта қыз мен құйрығымды кесіп аламын дейді. Мысық қатықты төгеді. Мақта қыз мысықтың құйрығын кесіп алып, мысық, апа, апа, құйрығымды берші дейді. Мақта қыз менің қатығымды төле дейді да мысық сиырға барады. Сол кезде сиыр маған қатық берші дейді. Сиыр менің қарным ашып тұр, маған жапырақ әкеліп берші дейді. Мысық ағашқа барып, ағаш, жапырағынды берші дейді. Ағаш мен шөлдеп тұрмын, су әкелсен жапырақ беремін дейді. Мысық суға бара жатса, суға келе жатқан қызарды көреді. Қызар, маған су беріндерші, дейді. Қызар оған, бізге сағыз әкеліп берсен, біз саған су береміз, дейді. Мысық дүкенге барып, ай дүкенші, маған сағыз берші, дейді. Дүкенші маған жұмыртқа бер, дейді. Мысық тауыққа барады. Тауық, маған жұмыртқа берші. Тауықтар, бізге дән әкеліп берсен, біз саған жұмыртқа береміз, дейді. Мысық енді не қыламын деп бара жатса, бір ін қазып жатқан тышқанды көреді. Мысық тышқанды бас салады. Жанынан барында айт, үйінде не бар дейді. Тышқан қорыққаннан үйімде бір табақ тарым бар дейді. Мысық маған бір уыс тары бер дейді. Тышқан үйіне барып бір уыс тары әкеліп береді. Мысық тарыны апарып тауыққа береді. Тауық жұмыртқаны береді. Жұмыртқаны апарып дүкеншіге береді. Дүкенші сағыз береді. Сағызды апарып қыздарға береді. Қыздар су береді. Суды апарып ағашқа береді. Содан кейін ағаш жапырағын береді. Жапырақты апарып сиырға береді. Сиыр қатық береді. Қатықты апарып мақта қызға береді. Мақта қыз мысықтың құйрығын береді. Бұл ертегінің соңы.